Түркістан қаласының жігіттері. Қымбатты Түркістан қаласының халқы, аға бауыр, азамат, азаматшалары, ассаламу алейкум. Міне Түркістаннан мына Алтынбек, Бақытжан, Сұлтанбай дейтін сол жақтағы біздің аға бауырларымыз келіп мына жерде. Екіміз, ақшасына келген миллион қанша ақша жинап, соған жерде шөбін сатып өздері басып беріп жатыр. Бөлінгенді бөрі жейді дейді ғой, былайша айтқанда біз бірақ бөлінгенді бөрі жейді дегенде біз бөріге желінбейміз, біз өйткені біз бөрі халықпыз да, өзіміз қасқыр халықпыз. Әзір бөлінгенді бөрі жейді емес, бөлінгенді бұны жейді десек болады да. Мен былайша, мен әрқашанда халқыммен біргемін да, ешқандай не болсын, кейбіреулер ойлап жатқан болу керек. Мен әрқандай қазақтың несін жақсы көремін, полиция болсын, әкім ағалар жақсы көремін да. Оларды мен әзір кейбірсеріне былайша түсінбей жатқан болу керек, жақсы дұрыс жағынан түсінеді деп ойлаймын енді. Былай қалса бәрі жақсы болады. Мына Алтынбек мына ағаларымызға рахмет, өсіп келіп жатқанына. Және Түркістанда Қанат, Асқат, Ерлан және 70 жастағы атамыз Оспан ата. Қаратау мына Түркістанның жолын орып жатыр да. Екі жа Оспан ата мен Ерлан тағы төрт жігіт боп Орақпен ана орып жатыр. Ұйымдастырып жатыр да, Қанат деген, Асқат деген аға бауырларымыз ұйымдастырып жатыр. Соған мына жерден вагон қойып береді сіздерге. 5 болсын, 10 болсын, 20 болсын вагон қойып береді. Қаратау, Созақ таулы беткейлерін былайша оруларыңызды сіздерге асарға шығуларыңызды өтініш етіп айтамыз. Мына әзір Сарағаштан біз бұл жердегі жігіттердің өзі атсалысып жатыр. Бұл жерде өздері сала береді. Біз Жамбыл облысына, не Қостанай облысына кетуі мүмкін, Жамбыл облысына сол жаққа шатырып тігіп, сол жақта қордай, сол жақтың техниканы шығарып, барлық халықты жұмылдырып, сол жақта шөп оруды бастаймыз. Сол. Жақсы, рахмет Түркістан ағайындар, ағалар, азаматтар, аманаттарыңыз аман есен жеткіздік. Бүгін Сарыағаш қаласынан келіп, міне екі вагон шөп атып жатырмыз қазір. Осында мына құрмет Мұратбек бауырларымыз қарсы алды. Бұл кісілердің еңбегіне табыс тілеп жатырмыз, сәттілік тілеп жатырмыз. Айтып жатыр, Құдай қаласа Түркістан қаласына да вагон қойып беремін десеңіз, қойып бер десеңіз, қойып берейік. Егер жаңада қолдайтын азаматтар болса, біз дайынбыз дейді. Рахмет, аман сау болыңыздар.